Kanker oluyorsun. Benim bütün ömrümde hastalığa çağırmışım. Nursultan deyip adında özüm ırımdap koyup em bekirak boptu. Обидно, но то пошло ни за что меня били. И я ничего не могу доказать. Стимиген нәрсені істеткізіп, сондай баптар қойып қойғанда, қолыңда алып, мына осылай бір 4-ші дәрежеге көтерілді деймін. Сөз жоқ, қаяққа барамыз? Қаяққа барып жылаймыз? Қаяққа барып жалынамыз? Жан айтамызды кім түсінеді? Жаңаөзенде толқыған жұртты қолдауға тараздықтар қаңтардың 3-ші күні шықты. Бейбіт басталған наразылық соңы мұнда да дүрбелең ұласты. Жиылған жұртты полиция оқ атып таратты. Ресми дерек бойынша сол кезде 15 адам оқ қашты. 7 ғимарат бөлінді. Соның ішінде мына сол кездегі Нұр Отан партиясының Жамбыл облыстық филиалының ғимараты да бар. Қаңтар оқиғасы кезінде толық от қораған ғимарат қазір толық жөнделген, қайта қалпына келтірілген. Қаңтар оқиғасының ізі де жоқ. Бірақ қаңтардағы қан төгіс ондаған адамның жүрегіне жара салып, өмірінде із қалдырды. Мен Закаряева Нигор Алданбаевна Тараз қаласының тұрғынымын. Қаңтарда, қаңтар дүрбелеңінде жалғыз ұлым Айжанов Ержан Разақұлы. Жалғыз ұлымнан айырылып қалған анамын. Қаңтар оқиғасы. Менің бүткіл өмірімді тасталға шығарып. Қазір бұл жарық дүниенің маған түк қызығы қалған жоқ. Түк қызығы қалған жоқ. Өзімді мен бір қураған талдай көрем. Айтады ғой, тал ана болса жапырақтары баласы деп. Менің жапырағым, жалғызым жердің астында. Көре алмайсың. Сен дейсің. Неге олай деп? Өйткені бұл бала өлетін бала емес. Қаңтар дүрбелеңінде осы баланың үш жерінен оқ деген екі аяғынан бауырынан тиген оқ. Қауын еші берген. 6 январ күні кешкі сағат 5:30-6 кезінде достарыма барам да қайтам деген баламды 8 январ күні облыстық майтханадан сүйегін алып шықтым балам. Ровно бір ай 10 күннен кейін 22-ге толады деді. 22 жасын көрсетпеді ғой. Адамның екі көзінің жасы таусылмайды. Осы жазда келін алам. Той жасайым деп отыр еді. Міне жаз келді. Болса баламның мазаратын құшақтап жылаймын. Міне жалғыз қуанышымнан айырылып отырмын. Жалғыз қуанышым. Бұл баламның арманы бар еді. 4-ші сыныптан өзі бір әскери адам болам деп. Әскери адам болу табылған бала. Шерінен оққа ұшып әскерилер тарапынан қазаға ұшырап отыр. Міне. Балам ұрасын. Кешір, балам.
Жалғыз қой. Кімге айтамын жүректегі шағымымды? Қыс өтті, көктем кетті, жаз да келді. Кім жұмылсын қаңтар салған қара меңді? Халқымның кірпіштерін үгітті ғой, кінәсіз жастарымды жерге көмді. Боташым, сен жолардың бірі болдың. Сол күні шоқ тиіп көктей солдың. Жаным мен сені жоқтап күндіздеймін. Қыс жаз көктем өзіңмен бірге тоңдым. Жарығым. Қайтем жаным, сағынам. Барып топырағын ішкеп, моласын құшақтап, құшақтап келем жаным. Не қылған бұл өмір қатал еді, неақ менің балама сол оқ дейді. Неге бұл сондай халге душар болды? Бұтам, неге тастап кеттің, жарығым? Жет алмадың ау үйге. Мен Кенгізгүл Шыңғысбекова. Ең үлкен немерем, өзім бағып қаққан балапаным қаңтар оқиғасында оқ тиіп қаза болды. Ақ шүберекті орап үйге алып келгенде, қандай күйде болған жерде тұрып, отанның үстіне түсіп, бетін, аузын бәрін сүйдім, аяғын сүйдім. Сонда жарығым жатырға түк білмейді. Сонда құлағының артын кескенін көрдім. Кеудесін былай кесіп тастапты, былайынан кескен. Нұрсұлтан Назарбаев сияқты халықтың адамы болсын, елінің халқын қорғайтын жігіт болып өссін деп, Нұрсұлтан деп атында өзім ырымдап қойып ем, бекірақ болыпты. Нұрсұлтан сол кезде халықтың қаныменен келіп еді, ол кезде де осы басшылыққа Қазақстанның президенті болған кезде. Енді кеткенде де халықтың, жастардың қаныменен кетіп отыр. Сондықтан менің балам да соның жолында бір садаға болып кеткен сияқты. Менің жаныма қатты батады. Бекарақ атын солай қойған екен. Ешкімге айырбастамайтын балам мені. Қайтем, Құдай. Адамның қолына өліп отыр ғой. Жазықсыз, жазықсыздан жазықсыз. Бірақтан дәлдеп айтқан атыңдар деген Тоқаевтың приказымен қаншама жастар қырылып кетті. Оны күні азанда қыздар барып врачқа барып жолыққан ғой. Сонда врач өз айтқан ғой, сонда үш жерінен оқ алдым, сүйтіп айтқан. Болды, енді осы күндері сол оқ жоқ болып кетті. Өйткені ол милициялардың өздерінің оқтары ол. Сол оқты өздері жоқ қылып отыр. Ол негізінде комендантский час дегенді ол түсінген жоқ, білген жоқ ол, естіген жоқ. Ол күндіз берге бізге қарай шыққан. Ол күндіз сол сағат 2:30-да осы үйге қарай келем деп нағашы апасының үйінен шыққан ғой. Сол жолда неге балалармен жүріп сүйіп жүрген та енді сүйтіп түнге қалып кетті ол, Құдай біледі. Я слышала, как других бьют. Ну, слышно было удары, крики, стоны. Ночью, который со мной рядом на полу лежал, у которого рука то ли сломана, то ли вырвана, но он стонал сильно. Вот эти все круги ада я прошла именно в этом здании. Я Липова Алия, уроженка Алматинской области. В Таразе проживаю около 5 лет. По семейным обстоятельствам мы сюда переехали. У меня есть ребенок один с ограниченными возможностями. В январских событиях я, так как город плохо знаю, я нигде не участвовала. Я даже не знала, что здесь люди потихоньку все выходят.
помимо Демократической партии, другие тоже выходят. А меня именно принуждали, чтобы я подписала и говорила, давала показания против Жанболата Мамай и партии, что мы занимались вот эти экстремистскими призывами по свержению власти, по везде разрушать, все ломать. Они меня в таком ключе говорили. Я, в общем, как бы не хотела, но после физического давления, после избиения меня, как пинали по почкам, я подписала. Я не могла понять, за что меня пинают. За свою жизнь я никого никогда не к насилию не призывала, не обидела, ну, чтобы меня так оскорбляли и пинали. Больно было, если мужик пинает. Что может женщина ощутить? Боль, конечно. Он меня еще вот так хватал. Я не могла понять, что от меня хотят. Мне стоять надо было придумывать, сочинять что-то. Или я так не поняла, что они хотят от меня. Потом они начали сами говорить. Я должна была только говорить «да, да, да, да», соглашаться. И потом дали подписать, что не имею претензий к полиции. Добровольно все давала показания. До сих пор мне телефон не вернули. Мне, наверное, перерыв надо сделать. Что я... Кашкине, перерыв сделайте. Утро забыла. Ладно. Какие еще будут вопросы? При всем том, что я раньше сама работала в уголовно-исполнительной системе в тюрьме, я никогда не верила, что... Я думала, по-любому человек виноват, если он сидит. Даже можно физические удары вот эти как-то пережить. Боль как-то физическая уходит. А то, что меня принуждали давать показания, подписывать то, что я не говорила и не делала, для меня это было до сих пор шоком. Для меня это большой стресс. Сегіз сағат Нанды неде тұрғызып қойды мені осылай. Қарау не жоқ, бұлай тек осылай. Отыру іштеңе жоқ. Тұрдық. Далады емес іште, коридордың ішінде. Коридорда бір әкелді, бір жүздің үстінде адамдар әкеліп атыр. Тасып атыр ғой сол күнгі касайым адамдардың бәрін тасып атыр. Ыстық ауа, құсып атқан адам көп. Алмаған алып барған кезде тек сұраймыз кетесің деген. Бір уақытта жаңағы не дейді ғой өздерінің сөзінде фильтрге кіргізу керек деген әңгіме шықты. Фильтр деген ұру, ұратын жерге. Тар бір комната болады, 10 адамды кіргізеді, осылай кіресің кәдімгідей. 10 адамды кіргізеді де сабайды. Ананы көрген адам, істемеген адам істедім деп айтып кетті жас балалар. Ағатай мен келсем дейді мынандай қорлықты. Тура мынандай күй кештім. Бір сұрауы жоқ адам боласың ғой. Мына ер адамның, еркектердің шыңғырып жылағаны бар ғой, өте жаман әсер береді адамға. Білесіз бе? Өкірет кәдімгідей. Сол фильтрге үш рет кіріп шықтым. Мен басымды бұруға, еңсемді тіктеуге, тік жүруге болмайды, бүгіліп жүресің. Екі қолыңды алып, мына осылай бір төртінші этажға көтерілді ғой деймін. Қаяққа кіргенімді білмеймін. Сияққа кірген кезде бетпердесі бар үлкен денсаулығы зор адамдар сол жерде тағы деп келеді. Тағы ұрды. Айтқызамыз деп. Бірақ мен сол жерде талып қалдым. Талып қалдым. Есімімді білмеймін. Шын удардан талып қалдым. Одан қалай түстім, қаяққа барғанымды білмеймін. Қайтып әкесем бағына ең бірінші қамаған жерге жатқызып тастаған екен. Тастың үстіне, кафельдің үстіне жатқызып қойды. Қанша сағат талып қалғанын білмеймін мен шыны керек. Сөйтіп онлайн сот болады дейді. Бармайсың сол жерде.
сотка мен кирет, онлайн сени соттайт. Өкүм чыгарып берет. Анаган саган документин берет, но тергөөдө эмне айтканыңды билмейсиң сен жакта. Сөйтөт да элдер 10 күнгө камайм дегенге срок болсо адамдар куангандан жылады го. Бирөөлөргө штраф салып жиберсе куангандан жылап отур го. Түшүнөсүз бе? Просто ол иш катысы жок. Сол жерде кетип бараткан адамдар сондай эсеп жасаганда актап эскертүү берди маган, көрүп чыкты, эскертүү берди, жаңагы заңсыз митикке рухсатсыз бардың деген сияқты. Бұл әдім шешілмеміз. Неге? Өйткені просто жібере салса да жеткілікті. Ал енді менің сол жердегі психологиялық сынғаным, күйзелісім, физикалығымды қоя қойшы. Ол бөлек. Қандай қиын жағдай болды. Менің өзім пікірім бойынша қаңтар оқиғасы әрине ол қайғылысы, қайғылы, өкінішті, өкінішті бұл қажет болды. Өте жақсы. Ол сондай-ақ, солай-ақ болар еді бұл дүние. Ертелі кеш болатын дүние. Сол пісіп жетілген жаңағы айтады ғой, тостағандағы судың асып төгілуіне соңғы тамшы жетпей тұр ғой. Өкінбеймін, еш өкінбеймін. Қайта қуанам. Осының ортасында болғанына. Мен қуанатыным тағы бір. Жаңағы тергеудің де қалай болған ішкі кухнядан, ортадан білдім де, көзіммен көрдім де, бірдің аузынан. Иә. Бір қуанатым мен қалай қайтып тергелген, қалай болған іш кухнядан көрдім де, адамдарды қайтып тергеп, қайтып азаптап жатқанын көріп шықтым да мен. Сізді өзгертті ма қаңтар оқиғасы? Өзгертті. Мықты қылып жіберді қай жағынан болса да. Пікірімді де қай жағынан болса да. Батылырақ. Просто адам түрлі қиындық көрдік деп жүреміз ғой, бәрімізде әртүрлі азды көпті қиыншылық бар. Бірақ қаттырақ қиындық көріп жүрсең, баяғы қиындығым ештеңе емес екен дегендей боласың ғой. Сондай болдым да. Ол ештеңе де емес екен деп. Мен Ибраева Балхия Абдрахмановым. Менің күйеуімді баламен бірге қосып, жазықсыз қаңтар оқиғам тұр, мен жазықсыз қамап отыр. Сөз жоқ, қаяққа барамыз, қаяққа барып жылаймыз, қаяққа барып жалынамыз. Жан айтамызды кім түсінеді? 5 күні январдың басу айтуға шыққан, 5 адам сөйлеген, 6-шы нұреке сөйлеген. Тоқтаңдар, бұл болмайды, қирату болмайды, қиратуға. Жандыруға болмайды, біз өзіміздің еліміздің не істеп жатсыңдар жастар, тоқтаңдар деп. Сол кезде ату басталған бәрі қашқан. Шал кет деп айтты дейді. Мен айтам, не сұмдық? Бұл не сұмдық? Міне, ол кісі кеткелі бері 2 жыл болған жоқ, одан несі бар Нұрекен? Міне, сол кісі үшін міне, қанша жұмыс істеп, терін төгіп, агитация кезінде бұл кісі жүрген. Сол кісінің арқасында қаншама грамота алған. Бір өкіметкерден біздің өкпеміз жоқ. Өзі бүгін айтты маған, Балхия, басу айтам деп, басым бәлеге қалды. Қандай менің бәлеге басым қалды. Білесіңдер ма, 7 ай болды мұны күйіміме отырғанына. Балама мұны 3 ай болады. Мен әлі күнге дейін бір ауызымды ашқан жоқпын. Рас, 2 рет следственный группаның бастығына 2 рет бардым, 3 рет алдыма келмеңіз деді, содан кейін кеттім. Мен мақұл дедім. Бірақ әділдік сізге, жалынғаным сізге көр, әділдікпен қараңызшы деп. Қантөгістен жарты жылдан аса уақыт өтсе де Таразда қайғы мен мұң әлі сейілмеген. Қаңтар оқиғасына қатысы бар деп тергеліп жатқандары да, сотталып қойғандары да әділетсіздікке шағынады. Олар топ-топ боп бөлініп барып шағым айтады, бірақ сұрағымызға жауап жоқ дейді. Тараздағы күндерде дүрбелеңге қатысы бар деп айыпталып жатқан 9 адамның соты өтті. Ашық процесті түсіруге судья қарсы болды. Ал тұрғындардың азаттыққа айтқан шағымдарына қатысты өңірдің құзырлы органдары сұхбат беруден бас тартты. Сөйлемейсіз.
Шынымды айтайын, қымбатшылық үшін шықтым. Негізі халыққа қосылған себебім рас. Қымбатшылықты айтып, осы елдің жағдайы, елдің мысалы мұнзары дегендей ғой. Мен басқа артық ойым болған жоқ, ешқандай өкіметке қарсы емеспін негізі. Бірақ мен өзім TikTok түсіремін, жеке өзім TikTok'ым бар. Қазіргі таңда 11 мың подписчигім бар. Бізді ұйымдасқан топ деп айтылған бұл жақта. Өйткені бізде ұйымдасқан топ болған жоқпыз. Мысалы да, қарап отырсаңыз, мысалы бір-бірін ешкім танымайды. Кірген жоқпын, өртеген жоқпын. Даже өртеген адамды да білмеймін. Бірақ өртеген адамды білмеймін, бірақ мені ішіне кірді, ішін өртеді деген баппен не істеп отыр, қудалап отыр. Мен просто шығыста доспалармен бардым, доспаларым, үш доспалармен бардым, олар куәгер, олар кірген жоқ ішке, мен жалғыз кірдім да шықтым, олар маған куә, и мен айтып бере алады, мен кірдім да бір минут болмай сразу шығып кеттім, камераны көрдім да. Енді маған өртедің, қираттың осындай стадияда, ештеңе өртеген жоқ. Анықталмаған қылмыскерлер бар ғой, анықталмағаншы, ол жерде анықталмаған қаншама адам бар. Біз просто ашық откровенно жүрдік, маскасыз, шашымды осылай. Вот статта, короче, осындай статья лік, стат бізге не үшін ондай статья лік? Откровенно жүрдікті, біз ондай мақсатпен барған жоқ. Мен аяғымда домашний шлепка болды. Ол кезде еще кәмелетке толмаған. Мен көріп қалдым жолда, Қазақстан алға адам көп кетіп бара жатыр екен. Жаспын ғой. Көшемен жаяу бардым. Білмедім ондай, арты ондай болады. Интернет жоқ, шақыратын еш халық көп. Кішкентай нәрсен ұрып табылады. Не ұрып болып жетеді? Кішкентай балада қандай ұрып болып жатыр? Кім қалмалы? Кім дайындалды онда болса? Уже төрт бес рет мен ғой ішімнен атып өтті жоқ қой. Шығасың бала. Соттың үкімі шықпай тұрып ешқандай адам қылмыскер емес бүгінгі күнге дейін. Ол жерде предварительный следование жүріп жатыр, оларға үкім шықпаған. Олардың бәрінің сотта қаншалықты кінәлі екенін дәлелдеу ол следствие органдарының жұмысы. Бәрін қарап тексеріп жатырмыз. Балаларды шығарып жатқан жоқ. Бірдей ауру деген сынайды, жұғып алды ғой бір-біріне. Енді ол аға бір камерада қанша адам, ол біздің құзыретімізде жоқ. Анадан сұрасаң құдірет жоқ, әкімнен сұрасаң құдірет жоқ, прокурордан сұрасаң, бұл жерде құдіреті бар адамдар келіп жиналыс жасаңыз деп жүр ғой. Құдірет жоқтан бізге керегі де жоқ ол. Жоғарғы сотқа заң аясында арыздаңыз, шағым беріңіздер, кассациялық шағым. Сол жерде қарастырады. Үніңе соттан үніңе не істеймін дальше? Бірінші кассациядан шешім шықсында, может кассация босататын шығар, қайдан білесіз сіз? Үш жылға сотталды менің балам. Бір заңмен біреуін соттайды дағы условниеге шығарады, біреуіне үш жыл срок береді. Сонда әділетсіз соттап жатыр да, соны біз жоғары жаққа Тоқаевқа жеткізе алмаймыз. Значит, әкімдер қорқамау осында жеткізуге, Таразда әділетсіз сотталып жатқанын. Соны сіздер жеткізсеңіздер. Біз ата аналар жеткізе алмаймыз жерге мына жанайқайымызды. Астанаға бармаңдар. Мына әкімдер бармаңдар деп отыр, барғысаңдар қамап тастайды деп қорқытып отыр. Бір келсең ғой сары уайымға салғаның да, сен ойламай өтпеді бір күнімде, өшті менен бар үміт талғамым да. Өліп кетсе де бұл менің жанымда. Мен бәріне барам, әлі барам Тоқаевтың алдына, қабылдауына кірем. Жатам сояқта. Кіруім керек мен. Мен бәрібір бұның статьясын алдырам. Өйткені баламның адал, жас іштенке ондай албырт бала екен халық та біледі. Елдің бәрінің балалары сондаймен барып отыр. Кішкентай балаларға да статья қойған. Осы баланың қазасына әділ сот болса екен деймін. Мен оған күресем, кеудемде жаным бар екен. Осы баланың жаладан қойылып отқан статьяларын бәрін алдыруға, қай жерге бару керек болса, бәрінен тайынбаймын. Өйткені жалғыз өлімі баламның менің алдымда тұрған бүкіл арманым, мақсатым бәрін жойып жіберіп отыр. Сол себепті соған мен жауап табуым керек деп өзімді ойлаймын.